Қайырлы күн, құрметті YouTube каналымдағы менің тұрақты оқырмандарым. Бүгінгі тақырып инвестициядағы рискі аз инструментке арналады. Егер инвестицияда ақшаны жоғалтпай, көбейтудің рискі аз инструментті алудың жолын білгіңіз келсе, парақшама подписаться етпеген болсаңыз, сразу подпишитесь және бірден лайк баса салыңыздар, иә? Инвестицияда риск бар, бүкіл өмірде риск бар. Мен кейбіреулер гарантия бар ма деп сұраған кезде мен айтам, жаным сол, сенің өмірімде гарантия жоқ. Сен қазір 10 минуттан кейін тірі боласың ба, о дүниеге кетіп қаласың ба білмейсің, мен де білмеймін, өмірдің өзі риск. Но, вот бүгін кеште тірі боламыз ба, жоқ па білмейміз, бірақ кешке тамақ пісіреміз ғой. Ертең таңертең аман есен оянасың ба, жоқ па білмейсің, бірақ таңертеңге киімдеріңді дайындап қоясың ғой. Таңғы ас дайындап қоясың, е, бала шағаңды жіберге. Өйткені үміттенесің, аман есен оянамын деп. Сол сияқты, егер осындай үмітпен өмір сүретін болсаң сенде, онда инвестицияны жасайсың. Бірақ бұл жерде ақшаны жоғалтпау үшін сен риск менеджментті сақтауың керек. Риск дегеніміз қазақшасы тәуекел, яғни тәуекелге дұрыс бару керек, да? Мынадай сөз бар ғой, тәуекелге бармаған адам бизнес бастамайды дейді. Егер сен мүлдем рисковать еткім келмейді десең, онда сен үйден далаға шықпауың керек, жаным. Өйткені просто үйден далаға шықпайтын жоқ, Құдай сақтасын, мысалы ғой. Машина қағып кетуі мүмкін ғой, даже если пешеходпен өтіп бара жатсаң да машина қағуы мүмкін. Оның өзі тәуекел, өмірдің өзі тәуекел. Сондықтан егер сен үйден шығып әрі қарай өмір сүргің келсе, білім алғың келсе, университетке барғың келсе, бала шағаң жақсы оқыған қаласаң, жақсы ақша тапқың келсе, тіпті ұйықтап жатқанның өзінде маған ақша түсін десең, онда сен рисковать етесің. Бірақ белгілі бір деңгейде рисктің өз жөні бар, окей? Кейбіреулер ойлайды, мен қазір инвестицияға 1 миллион салсам қанша теңге табамын деп. Сразу 1 миллион салып көп ақша алғысы келеді. Бұл уже үлкен риск. Сіз инвестицияға ақшаны салмас бұрын, любой компанияның акциясын алмас бұрын, алдымен инвестициядағы рискті түсінуіңіз керек. Мысал ретінде ең көп таралған инструменттер инвестицияда бұл акция, облигация, ETF. Одан бөлек опционы, фьючерсі бар, но оны вообще пока жауап қояйық, иә? Егер сіз тем более бастауыш инвестор болсаңыз. Осылардың ішінде біз әрине мысал ретінде сіздерге алдымен акцияларды түсіндіреміз. Бұл әлдеқайда түсінікті инструмент, но ең риск төмені бұл облигация болып табылады. Облигацияның да риски жоғары төмені бар, бірақ солардың ішінен риски төмен алуға болады. Облигация дегеніміз не? Осы облигация туралы сіздерге түсіндірейін. Облигация бұл примерно біздің депозитке ұқсас. Сіздер уже депозиттің не екенін білесіздер. Көпшілігі ойлайды, мен депозитке ақша жинап жатырмын деп ойлайды. Оның екінші жағы бар, екінші жағынан қарауға болады. Мен банкке қарызға ақша беріп отырмын 5%. На самом деле, сіз депозитке ақша жинаған кезде, сіз банкке ақша бересіз 5%. Вы даете в долг деньги банку 5%. Но под дешевые проценты. Представьте, кредит не. Кредит, ол наоборот, да, банк сіздерге кредитке ақша береді под высокие проценты. Мысалға, сіздер жақсы көретін банктің өзі қанша береді пайызбен? 44%-мен сіздерге кредит беріп отыр, иә? Қазір 28%-дан жоғары ол әрине сіздің жаңа төлем қабілетіңізге байланысты. Егер сіз мерзімін ұзақ етіп алсаңыз, және сіздің төлем қабілетіңіз төмен болса, онда вообще 45 тіпті максималды түрде бізде ұлттық банктің берген рұқсатымен 56%-ға дейін банктер сіздерге под процентов кредит береді. Оған құқығы бар. Міне осы кредит банк сізге под процент ақша береді. Депозит керісінше, сіз банкке под процент ақша бересіз. Но кредиттің пайызы 56%-ға дейін болуы мүмкін. Депозиттің пайызын еске түсіреміз. Та-дам! 13-14%. Тем более қазір базовый ставка төмендеді. Сәйкесінше ол уже 15 деген 14 деген пайыздар сирек кездеседі. Примерно 13-12%-ға түсіп жатыр. Көрдіңіз бе, банк сіздерге 56%-ға дейін беруі мүмкін. Сіз банкке берген кезде олар всего лишь сізге 13-14%-ның айналасында табыс береді. Ну как вам? Енді біз осы 13-14% ойлануымыз керек. Ол точно біздің ақшамызды көбейтіп жатыр ма? Сіздер банкке депозитке ақша жинаған кезде ақшамды көбейтіп отырмын деп ойлайсыздар ғой. Жоқ, просто жинап жатсыздар. Ол даже инфляцияны жаба алмайды. Мысалға, өткен жылы бізде Қазақстандағы инфляция 23%-ға дейін барған кез болды. Инфляция дегеніміз бұл азық-түліктің қымбаттауы. Енді азық-түліктің қымбаттаған кезінде мына жақтағы жинап жатқан ақшаң ертең саған өмір сүруге жетпеуі мүмкін. Оның үстіне қосылып жатқан пайыз 13-14%. Азық-түлік 18%-ға қымбаттап жатыр. Сонда ол даже инфляцияны жаба алмайды. Сол үшін депозиттен алатын табысты одан әрі көбейтудің жолын қарастыру керек. Вот осы жерде сіздерге облигация көмекке келеді. Облигацияда тоже депозитке ұқсас процесс, но қор нарығында биржа арқылы жасалады. Облигация мемлекеттік корпоративный болуы мүмкін. Мемлекеттік дегеніміз, мысалға, Қазақстан мемлекетінің өзі облигация шығарып, қарызға ақша алады. Депозитті айттым ғой, сіздер депозитке ақша жинаған кезде банкке қарыз бересіңдер деп. Дәл солай сіздер облигация алуға болады Қазақстан үкіметіне, мысалға, қаржы министрлігіне қарызға ақша бере аласыздар. Немесе корпоративный облигациялар болады, бұл компанияларға қарызға ақша бере аласыздар. Мысалға, сенің 1 миллион теңгең бар да, оны банкке депозит ретінде салып, банкке қарызға беруге болады 13-14%-мен, или дәл сол 1 миллион теңгені.
мына қор нарығында дұрыс таңдау жасап, компанияларға қарызға ақша беруге болады, бірақ уже оның пайызы әлдеқайда жоғары болады, 20-25% теңгемен. Ну как вам? Мына жердегі депозиттің 13-14%, ал облигация алсаңыз, осылай өзге компанияға қарызға ақша беретін болсаңыз, ол уже 20-25%. Қайсысы сізге тиімді? Міне, достар, осы не бәрі 6-7 минуттың ішінде сіздер уже облигация деген қиын терминді түсіндіңіздер, және одан қалай депозиттен көрі әлдеқайда жоғары табыс табудың жолын білдіңіздер. Егер инвестиция нарығын әрі қарай үйренгіңіз келсе, және ақшаңызды көбейткіңіз келсе, сонымен қатар рискті дұрыс сақтай отырып, ақшаны жоғалтып алмай, пассивті кіріс алғыңыз келсе, мен ұйықтап жатқан күннің өзіне маған ақша түсін десеңіз, өзіміздің елдегі сіздерге танымал Каспий.кз, Халықбанк, Эйр Астана, одан бөлек Қазатомпром, өзге де компанияларға инвестиция жасап, табыс тапқыңыз келсе, онда осы YouTube каналыма подписаться етіңіз, осы видеоға лайк басып, өзгелерге таратыңыз, я? На жерде поделиться деген кнопканы бассаңыз, копировать ссылку деп шығады, соны алып, өзгелердің WhatsApp-тарына, там, ата-аналар WhatsApp-чатына, көршілердің туыстардың отбасы WhatsApp-чаттарына жіберіп қойыңыздар, себебі тек қана бір қазақ байығаннан бүкіл Қазақстан байып кетпейді. Сол үшін бүкіл Қазақстан байуы үшін біз бәріміз байуымыз керек. Сәйкесінше осындай қаржылық сауатты арттыратын, инвестицияны үйрететін, ақшаны сақтап қалып, көбейтудің жолын үйрететін каналдарда қазақтар отыруы тиіс. Сонымен қатар, дәл қазір маған Академия ақша бар деген Instagram парақшама бар, подписаться етіп, соңғы шыққан рилстың астына маған акция деп жазсаңыз, мен сізге инвестициядан табыс табудың үш жолы деп аталатын гайдты сыйлыққа беремін. Гайдты алу үшін просто подписаться етіп, сол Instagram парақшаға акция деп жазыңыз. Және мен жуырда әрбір қазақ инвестор бола алады деген вебинар өткіземін. Өйткені кез келген қазақтың инвестор болып пассивті табыс табатыны мен 100%-ға сенемін. Қалай, не істеу керек, өзге де қадамдарын үйренгіңіз келсе, осы әрбір қазақ инвестор болады деген вебинарға келіңіз, сізге үйретуге дайынмын. Ол вебинарға қатысу үшін сол Академия ақша бар деген Instagram парақшаға маған директке жазыңыз, немесе WhatsApp-қа жаза қойыңыз. Сыйлық алуды ұмытып кетпеңіз, ол Instagram-да беріледі.